Советский гонятежцы неоднократно добивались. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Эфирде балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта сазгер, сатирик, қоғам қайраткері Жарылқасын Дәулет ағамыз. Ассаламу алейкум аға. Уағалейкум ассалам, рахматуллахи. Аллаға шүкір, аллаға шүкір. Балалық шаққа саяхат жасауға дайынсыз ба? Дайынбыз. Осы еске сүріп келдік бәрінде. Енді ондай болса, мынау шомылған көлдеріңіз, аунаған жерлеріңіз қандай жер? Туған жерден бастайық. Қай жердің түлегісіз? Мен анау қазіргі оңтүстік Қазақстан облысы, Шымкент облысы ғой бізде. Сол Ағыбет деген кішкентай ауыл бар. Байдебек ауданы, қазір бұрынғы Шаян, Алғабас ауданы болатын. Иә. Сол Ағыбет деген жерінде өстік, кішкентай ғана ауыл болатын. Кейін ол сапқыздың орталығы болды. Біз енді ферманың баласымыз. Ауылда мынау тобықтан шаң келетін ауылда. Сол тобықтан шаң кесіп, топырақ кеп жүретінбіз. Сол жерде өстік. Енді, Семьяңызда, отбасында қанша адам еді? Ол кезде бір ұл бір қыз едік үйде. Бір ұл бір қыз едік. Мен Жүнісбектің жалғыз баласы едім ол кезде. Кішкентай кезімде. Алла жар болсын. Кейіннен бір інім болды, бір қарындасым болды. Олар менің 10 жас кішілер. Сол балалық шағым бар, сол қарындасымыз екеуміз өттік. Әке шешеміз қандай адамдар еді? Әкем менің енді ертерек қайтыс болып кетті ғой. Ол кісі анау байдың баласы болып, атамыз кәмпескеленіп, ол кісіге қызмет берілмей арбайдаған кісі. Арбайдаған кісі. Ол кісі жаңағы анау жаңағы кішкентай балалы бола алмай, балалы үлкен анамыз, содан кейін екінші анамызды әперіп, біз содан туғанбыз бәрімізде. Бірақ мен үлкен анам қойында өстім да, 5 жасқа дейін емшегенмін. Сол 5 жасқа дейін анам емшегенін емдім. Сонда бір рахат нәрсе, мен енді есімді білемін ғой енді. Е, 5 жас деген олай емес. Сонда ең рахат нәрсе анамның емшегені болды. Бүкіл денемнің барлығы балқып ұйықтап қалатын. Енді кешке дейін күтем, бір кезде барып, апа емшегімді бер деймін, апам емшегімді береді. Содан кейін енді еркін болып өстім. Мен енді магазинге барамын. Магазинге барғанша арқасына мінбеймін. Компьютер бар ғой магазинде. Сол ойыншық бар. Содан кейін барамдағыны арқаңызға мінбеймін апа деп барамын. Барамдағыны магазинге барғаннан кейін ақырып отырып аламын есік алдында. Арқалап қайтады. Сонда бір күн есімнен шықпайды. Апам арқалап келе жатыр. 4-5 кеп қалғам, қолақтандай баламын ғой енді. Арқалап келе жатыр. Үйде бір жеңгем алдынан шықты. Екеуі де қара батырдың қызы еді. Сол жаңа келе жатып айтады, анау жеңгем айтады. Енді бір апалы сіңлілер ғой енді, көрші ауылдың. Содан байқыс ол балаң демшектен шығарды. Апам арқасына тығылып отырмын. Енді мен сөйтіп өстім. Өте ерке болып өскенде қат еркеліктің біз енді меннен дәм көп татқан адам жоқ шығар енді еркеліктің. 5 жасқа дейін енді емшегенсеңіз арасында да оңай. Жеткілікті соның өзі жеткілікті қалғанын айтпай ақ қояйық енді. Енді ауылыңыздың жаңа айттыңыз фермада деп. Ферма енді кішкентай ғана жер ғой. Иә. Бірақ біз үшін әр мен үшін мысалы өзімнің кіші мен де сондай бір ауылда өстім. Иә. Қойшы ауыл деп жүретін бөлімше. Аха. Мен үшін ол үлкен бір планета. Иә. Ауылдың бәрі сол ауылдың ішінде болады ғой. Иә. Иә. Енді сіз енді үйдің жаңа жалғыз ұл болғаннан кейін әрине тұмсықтағы шоқтырмай қанаты қақтырмай өсірген шығар. Бірақ ойнаған кездеріңіз ойнағанда сұмдық. Енді біз бітеміз ауылда тобықтан шаң келеді кейде, тобықтан асатын топырақ болады. Мынандай май топырақ болады дейміз оны біз. Бұрқырап жатады. Бұрқырап жатады. Бір машина өтсе басылмай жатады шаңы. Ал енді ол аздай біз сабақтан келеміз. Ол бірінші екінші класс қой сонда. 5-6 жастан бастап ойнаған ойынымыз ғой. Келеміз дағыны кәдімгі үйде қағаз газеттерін бәрін жинап аламыз. Қағаздардың бәрін жинап аламыз дағыны топырақ ішіне саламыз. Екі жақтың көшенің екі жағына тұрамыз, біріміздің үстіне лақтырамыз, бомба. Соғыс ойнаймыз. Енді ана жердің бәрі адам көрінбейтін нәрсе. Сонда үлкен кісілер ұрыспайды екен ғой бізге. Ойнай берсін дейді жаңағы. Бір кезде ең қиын ойнаймыз енді. Келеді дағыны ол кезде мынандай әтір сабын дейміз ғой біз. Әтір сабын өте сирек кездеседі. Кір сабынмен басымыздан бастап жуатып шыңғырт деп көзімізді ашты. Қалғанның бәрі тамаша. Оның үстіне аяғымыздың бәрі жарылып кетеді ғой енді. Жарылып кеткенде аяғымызға дейін ашады. Суға түскен кезде сабын деген кезде аяғымыз ашады. Содан кейін не істейді? Сәлдір жоқ көрінді. Ауылда ол басқа іштері жоқ. Аяғымызға сәлдір жоқ тұрсайдың, трактордың барып. Содан кейін бізде ойыншық болмады.
Орынша күнде өте сирек, ол кезде жоқ қой. Содан кейін трактордың анау шөбіратын несі болады. Шөбіратын... Не, жүзі болады. Жүзі болады. Сондағы мынау орақтың үш бұрышты несі киіліп тұратын жер болады, самолет сияқты болады. Сол самолет қойнаймыз. Содан кейін барамызды гаражда, кішкентай балалардың бәрі көбіне гаражда жүреміз. Неге? Бір селканың, болмаса бір техниканың мынадай дөңгелектер босап қалады. Соның ортасына екі жағына шеге қағанбыздағын тайып өткізіп аламыз, сонымен ойнаймыз. Гараждың бәрін аңдып жүреміз. Балонына кетіп қаламыз. Үйден әкетіп қалып жүретін запгар келіп, ой, мынаны әкетіп қалыпты ғой деп, қайтадан әкетіп қалады қайтадан. Біз әкетіп ойнауға әкетіп қаламыз. Шығарып қойған дөңгелектер. Мына сіз қарап отырған қазіргі кішкене біздің балаларымыз қазір. Ол гараж деген нәрсені ана үйдегі гараж елестетіп отырды. Иә, иә, иә. Бізде гараж деген нәрсенің өзінде ішінде комбайнда тұратын үлкен совхоздың гаражы кәдімгіше. Бір селка, машина, ауылда екі машина бар тұғын, біреу вездеход машина, газик, екі газик бар тұғын. Біреу бензовоз тұғын. Сол екеуі де сорада тұрады, гаражға барады ғой адамдардың барлығы. Сорада кәдімгі нелер тармаларды қолдан сигандар келіп соғады, сигандар келеді, ауылдың бәрі тонап кетеді. Апамдар, мен өзім аңқаумын, апамдар шешем аңқау еді енді. Сол сигандарға талай нәрсесін ұрлатты ғой енді. Алдап тұрып талай ақшасын ұрлап кетті, біреу паласып беремін деп келеді, бүйтіп қатырып кететін тұғын. Мына адамның сіздей жаңа үлкен азамат тұлға болып өсу үшін оның бәрі әрине балалық шақтан басталады. Аяқ асты болмайсыздар, дұрыс қой. Сізге сол кезде апаларыңыз, әжелеріміздің айтқан әңгімелері, ертегілері сол кездер болды ма? Мысалы, телевизор қазіргідей компьютер, интернет жоқ. Ол компьютер, телевизор демекші, бізде ауылда біз біраз мектепке барып оқып жүрген кезде бір мына кішкентай телевизор келді, осының кішкентайлығы. Сол Серпбайдың көкеміз үйіне келді, 10 жарымда кино болады. Бәріміз ауылдың бәрі соған барып отырамыз, өңкей балалар қыдайып отырамыз, ұйықтамаймыз. Кейде кино болмаса Серікбай көкем қоймағандай болады сол. Ауылда кино механигі. Сол енді одан кейін шешеме ертек айтқызбай жатпайды мен, ұйықтамайтынмын. Ертек айтып берші деп. Ертек айтып бердіңіз емшегін емім, сөйтіп ұйықтап қаламын. Сондай содан кейін менің осы бәлкім осы әдебиет саласына, өнер саласына жақындығым бәлкім анам мені ауызашарға ертіп барады. Неге ауызашарға ертіп барады? Ауызашарда сауап аласың деп ертіп баратын тұғын апамды. Содан кейін ауызашарға сауап алдыру үшін не істейді? Маған су құйғызатын. Ауылға барып шылаушын алып келеді. Содан кейін құман беріп қояды қолыма, иығыма бір сүлгі беріп қояды. Содан кейін ал енді Жүнісбектің баласы су құяды дейді жаңағы апам. Ота су құямын бәрі, үлкен үлкен болды, бәрі дұға. Ол өзі тәрбие ғой. Иә, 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 иә. Содан кейін оңтүстіктің бір кереметтігі оңтүстіктен сол жаңағы ораза, ауызашар, жаңағыдай қазақилық өмірі арылмаған жердің бірі. Сол ғой, сол ғой. Сіздің сол кішкентай кезіңізде сол есіңізде ғой, сол. Сол есімде қалып кетіпті. Содан кейін ары қарай маған енді ертегі сияқты көрінеді. Сөйтсем оқыстар шариғат айтады деген ғой. Әбубәкірді мен құлағымда әбден қалып кеткен Омар деген адамдардың бәрі құлағымда қалып кеткен, сөйтсем сахабалардың аты екен ғой, Әли деген адамдардың бәрі құлағымда қалып кеткен, сөйтсем ақсақалдар шариғат айтып отыр деген, маған ертегі сияқты тыңдап жатамын жаңағы жерде. Балалар жаңағы ақсақалдар есекпен келеді ауызашарға, ауыл алыс қой енді, есегі мініп кетіп қалдым тұғын, мен анарда қалып кететін тұғын. Су құйып болғасын анардың әңгімесі қызық маған енді, сонда қасына қалып кететін тұғын. Онысы есектен құлап қала беремін, есек қопал едім енді. Со Қайырғали деген ағам бір күні есімде қалып кетті. Менен 7-8 жас үлкен. Келіп тағыны атамның көгесегі барды. Өте жуас есеге деген жаңа. Жуас есеге бақыртып, шақыртып мінгізді. Күн сайын есекке мінгізеді. Сөйтіп есекке үйреніп кеттім ақырында. Есекке сол Қайырғали ағам үйретті. Содан кейін есек көкпар болады. Есек көкпарда мен үнемі жерін аламын, мен кішкентаймын, оның үстіне құлап қаламын. Ал үлкен 7-ші класстың балалары олар есек көкпар жерден арқан тастаймыз, мынандай осында жіп болады. Соны алып тағыны 7-8 балалар тартып кетеді. Біз қасында жүреміз, есектерімізді қалап қасында жүреміз. Есек көкпар деген қызық болатын. Жаңа мектеп деп айттыңыз. Мектеп деп жаңа айттыңыз. Жаңа мектептен келеміз деп айтып қалдыңыз. Енді ол мектепке бармаған, оқымаған бала жоқ қой енді. Бірақ сол қандай осы сізді қарап отырғанымды, қандай адам, қалай оқыдыңыз? Зерек болдыңыз ба? Мен, иә. Мен енді мектепке ең бірінші класқа барған кезде есімде қалып кетіпті, мен класқа барам, мектепке барам деп өзімше бардым енді. Сөйтіп құмар болып бардым өзімше. Сөйтіп едім Дәмеш деген қыз, ол үйге қайтамын деп бақырып жылап, апасының артынан жүгіріп зор қап қалып өксігін баса алмай отырған есімде қалып кетіпті бірінші класта. Бірақ мен енді алғашқы кездерде мен 6-шы класқа дейін орташа оқыдым.
орташа оқыдым. Сол енді білмеймін ағып екен. Сабаққа онша зауқым болмай, ойын қалып тұратын тұғын нем. Сөйтіп оқыдым да, 6-шы қастан бастап, жақсы оқып кеттім. 6-шы қаста Жұман деген ағамыз бар еді. Менің қолым өте нашар болатын. Мен екі түрлі қолым бар, кейде әдемілеп тұрып жазам. Ал асқан кезде өзімнен басқа ешкім түсінбейді менің қолымды. Сол Жұман ағамыз маған 1-ші класта көркем жазу деген болушы еді, есіңізде ма? Иә, иә. Сол 1-ші класта көркем жазу деген болушы еді. Сол 6-шы класта маған көркем жазу орнатқан. Сөйтіп көркем жазу менен қалай жазу көрген ерінбей, ұстаз деген осындай болады екен ғой. Әр баламен жұмыс істеуші еді, марқұм қатысып кетті. Сондай бір сол Жұман ағайға класс жетекші болып, бүкіл мектеп таласатынбыз класс болды. Ең жақсы оқушыларға барам деп қойды бәрі. Сөйтіп қойдым, енді өздері бекітіп жібереді ғой, біз білмейміз ғой. Сол біз бізге болсын деп таласатынбыз. Жоғарғы класқа барған кезде сол Жұман ағайым үйретіп еді. Одан кейін бізде белесебет деген болған жоқ. Мен 8-ші жас оқушы кезде нағашым берді. Нағашым берді, ЧБЗ деген бір. Ол кезде Орал деген болатын. ПВЗ дейтін, ПВЗ дейтінбіз біз. Сол кезде анарда ЧБЗ болып қалды. Нағы кезде ЧБЗ деп жазып қойды алдына. Мен де қазір ЧБЗ болатын, ЧБЗ болатын. Сонда жаңағы нағашым ауылынан барып, алып ұшып, автобусқа салып, бір кезде бір ауылдың автобусына сыймай жатыр анау. Белесіп едім. Сөйтсе жаңағы анау шофер сыймай екен. Тастап кетеміз деп қояды маған. Онда белсеттен кете беремін деген ғой. Алып шығып тұр ғой, иә. Міне емес деп салып алып кеттік. Сонда белсетті біз мектепке есекпен белсеттен баратынбыз. Сонда белсеттен кетіп барған кезімде Жұман ағай көріп тағыны. Әй, белсетті апсың ғой айналайын, бір машина алғандай мен сөйтіп айтты. Сонда бір шәкірттеріне кішкентай нәрсесіне көңіл аударып отырады екен да. Кішкентай нәрсесіне анау жақсы екен белсеттен деп мақтап менің көңілім өсіп, оның үстіне Жұман ағай айтып отыр ғой. Мектептегі ең мықты ағай, бәріміз салысатын Жұман ағай белесебет алыпсың ғой, құтты болсын, жақсы екен белесебетін дегенге көңілім өсіп, сөйтіп марқайып қалдық та. Ал енді бізде мынандай белесебет болмайды, мына осы бұл кейін шыққандар мынашы. Мынаның мына жағында болады, мынадай бізде болмайды, мына жағында қой көреді, дұрыс қоймапты ана. Сонда арт жағындағы екі дөңгелегі түсіп қалған Қайрат деген баланың осындай белесебеті бар еді, соған таласамыз. Педаль түсіп қалған. Сонымен итеріп жүреміз бәрімізде. Дөңгелегі түсіп қалған жарамай қалды ақырында. Сонда ойнату үшін серікбай көмінің телевизорын көрсету үшін бізге кесек тастатты. Кесек тасаймыз, кешке таман телевизор көреміз. Кесекті көңілден жүріп тасайсың ғой. Рахаттан жүріп тасайсың. Сондай еді. Содан кейін қозып алғанбыз. Қозып алғанда ауылға шығамыз. Үйден айран беріп жібереді. Сүт беріп жібереді, кәмпит беріп жібереді. Содан кейін сабан, анау бидай орып тастаған аңызаққа жаямыз. Бидайдан қалып кеткендер бар, қозылар жайып семіреді сорада. Жайған кезде жаңағы анау сабанды күрке жасап аламыз, соның ішінде отырып жаңаларымызды жейміз. Бір бала қарауыл қарап тұр, қозылар басқа ауылдың қозына қосылып кетпесін деп сорды жейміз бәріміз. Сонда Берік деген жиенім бар. Енді ауылда бірге өскен, кішкентайда бірге өскен бала енді ең керемет нәрселер болады екен. Сонда мен Берікті ең жақын туысқандарымыздан, Берік пен Серік маған жақын, Рахман Берік деген ағам бар. А Берік пен Серік жиеніміз келеді, олар сақпыздың парторгының балалары. Олар жаңағы әдемі кофе алып келеді. Кофе деген не екенін білмейміз, кофе қайнатамын деді. Бір кезде барып асханаға Серік деген қайнатып жатыр, сүтке қайнатады екен, ішінде сүт қосып жатыр. Бір иісі мұрын жарады, бұл не дейміз, көже ма деп жүрміз қасында. Сөйтсек шай сияқты ғой деп қоямыз да, шайдан дәмі бөлек ішіп мәз болып жүрміз. Серік деген суретші, мына зеленка деген не болады, мына зеленка мен бүркіттің суретін салып береді, көкірегіміз ап жүреміз бүйтіп бәріміз. Содан кейін Серік рогаткаменен енді мерген енді ол. Ол азаннан кешке дейін Берге екеумізді жаңағы анау үлкен қой енді ұрып ұрып қозыға жібереді. Біз қозы бағып келеміз, анау рогаткамен қобыздай ойнайды асықпен. Асықты рогаткамен ататын. Ортасында бір асықты қызыл асық қойып қоямыз, соған дәл тигізсе асықтың бәрі соныкі. Анау соған дәл тигізетін еді ғой. Алпамыс деген ағамыз бар ауылда, ол екеуі асықтан асық қоймайтын. Сонда мен асықты да жөндеп ойнай алмаймын, Берікті жөндеп ойнай алмайды, екеуміз қозы бағамыз. Содан қозы бағамыз, содан жаңағы сорда жейміз, жейтінімізді келеміз. Қаяқтан енді қозы баққан ойнап кетеміз ғой бәрімізде. Сол қожа жоғалған кезде атам қатал. Бізде Дәулеттің 5 баласы болды, ең үлкен атам, атама бәрі бағынатын. Атам не айтады заң, келіндер де бәрі тақ тұратын. Атам енді қой сойылып жатыр ма, біз ет аспаймыз, болды ол күні. Ешкім ана қалған төрті ет аспайды. А біз үйде қой сойылды ма, қалған төрті ет аспайды. Ешкім айтпайды, егер сол үйде отырады. Қой сойылды ма, бітті. Бізде солай қалыптасып кеткен, біздің әулет солай еді. Сонда атамның айтқаны бәрі заң. Содан есте қалып кетіпті. Енді қозы жоғалған кезде ертерек кеп қылсақ, енді жақсы іздейміз, енді үлгеріп қаламыз. Ертерек емесек, бәрі қуып жібереді атам. Шыбықпенен
қайда қозы дейді. Сонымен жаңағы ақсақалымен тұрады, сытамыз. Сіздің балалық шағыңыз жаңа айтып отырсыз, тірсектен жаңа топырақ, соның үстінде ойнап жүрміз деп. Қай балым, сіз ол сол кездегі қазір қайтып барса, бір сәт соны көруге қаз армандаймын. Сол топырақты көруге армандаймын, сол кезімізді. Но мен кішкентай кезімде тура сондай бір жаңағы өзіңіз айтқанда бір велосипедке отырып алып, ауылдың сыртында бір мен де қой іздедім бе, қозы іздедім бе, зырылдап келе жатқан. Сол кешке қас қарайып жатқан кезде, сон тау, бізде таулар көп, біз бір таудың асып түстім, 10-15 шақты түйе тұр екен де. Енді жаңыз өзім, естейсің ғой, көктем кезінде боралар жаңа қуалайды екен, қызғанады екен деп. Тура жаңа үстерінен түспейін бе, 15 метрдей жер. Сол аналар көзді жаман көрінеді ғой өзі түйені, бүйтіп шайнаң етіп маған бүйтіп қарады. Жылқылар, бірінші маған қорыққан сол кезде. Сондай болады. Сіздің бір сондай қорыққан кездеріңіз болды ма? Қорыққан кездерім болды әрине, болды. Қазір енді дәл қатты бір қорыққандарым есіме түспей отыр, жаңа қорыққан, қорқып жаңа қозыға бармай қалғаным есімнен шықпай отыр. Ал енді кішкентай кезімде бізде енді моланың қасынан жүргізбейтін қатты қорыққан кездерім мен қазір есіме түсе алмай отыр енді. Есіңізге түсіріп алыңыз, мен сұрақ қоя берейін. Жаңа айттыңыз, ерке болдық, ерке болдым деп айттыңыз. Мектепте ерке болдыңыз ба? Мектепте бізде мұғалімдер қатал болатын. Бізде заман солай еді, және сол дұрыс екен негізінде де. Біз мұғалім келтіңізде шапкамызды алып жолдың шетінде тұратынбыз. Басымызда шапка кигізіп қойды ғой, шапкамызды алып жолдың шетінде тұрамыз. Өткенше. Мұғалім деген бізге асқар таудай көрінетін. Ал енді асқар таудың сабағына қалай жақсы қатыспайсың? Әрине. Ол асқар таудың сабағында отырасың, әрбір сөз сен құлағыңда қалып кетеді. Содан кейін сен нашар оқысаң, орысқан қандай ауыр. Содан кейін жаңағыны айтып отыр ғой, педагогтарымыз қандай болды біздің. Ал қазіргі енді қарап отырсақ, өй, сенің мұғалімің ба, ана пәленшеңді ғой, үйтіп аламын, мен сөйтіп аламын деп баласының бәрін мұғалімін айдап салып отырады. Мұғалімін қадірлетпейді, мұғалімін сыйламаған бала әкешесін сыйламайды ол түрінде. Өзіне ұстазын сыйламаған бала ата-анасын сыйлай ма? Мінекей сондай еді бізде. Енді сіз жаңағы 5 жасқа дейін деп айтып жатырсыз, бірақ сол аналарымызды, әке-шешеңіз қуантқан кезіңіз есіңізде ме? Мен қуантқан кезім. Кішкене болсын, балалық бір жетістік жасаймын. Әрине, мен енді 6-шы, мен 5-ші класты бітірген кезде менен ірі болдым. Сол 6-шы класқа баратын кезде ғой енді. Жазда үй салдық біз. Үй салғанда кесегінің бәрін мен қойдым. Өзіңіз ойлап көріңіз, 5-ші класты бітірген бала 6-шы класстың оқушысы кесек құйып жатыр. Кластастарым келеді. Біреуі 50 кесек құйып беріп кетеді, біреуі 20 кесек құйып беріп кетеді, біреуі 100 кесек құйып беріп кетеді. Жиендерім келеді, олар кесек құяды, асық-қасығып тұр бірақ. Сонда кесек құйдық, содан кейін кесек құйып үй соқтық. Үй соққанда Қошан деген бір кісі бар еді көкеміз, сол соқты, қисайып соқты. Содан кейін мынаны қисайып тұр деп сұрадым балам ғой енді. Осылай қисайып тұрмаса ұйқы лақ болады деп, соған шынымен сендік енді оған. Солай қисайып бітті. 7-9 қылып үй соқтық. Сонда анам сол үйге төбесін жауып алған кезде маған қуанды. Содан кейін мен қуандым, мектепке барған кезде мен онда кесек құйғанымды білмеймін, мен оған жұмысым жоқ, құйып жатырмыз. Шешеміз айтқасын құямыз ғой енді. Сөйтсек, бұл бала үй соқты, кішкентай бала үй тұрғызды деген кезде мен қуанып қалдым. Анам сол үй соққанымызға қуанып жүрді, ал енді әсіресе анамның қуанғаны 7-ші класты бітірдік, 8-ші класқа ауысқан кезде мен енді өзім киімді деп біздің ауылда шөпке шығатынбыз балалар. Мен ол кезде жарап қалыппын енді шөпке. Кәдімгі енді күн сайын жаңағы өзімізше тренировка жасап жүрміз. Сонда шөпке мынандай ауыр пресстер бес ағамен бізге, сонда шөпке бес ағаның сабы шыдамайтын ақшешек деген сап болады. Ақшешек бес ағаны іздейміз. Ауылда ақшешектер сынбайды. Сәл майысады, бірақ ешқандай сынбайды, ақшешек сындыра алмайсың. Майзан сабы болған ақшешектер ғой кезінде. Сонда сол ақшешек сабы бар бес ағаны іздейміз бәріміз де. Сонымен кәдімгі жоңышқа престер болады, мынандай престер болады. Соны көтереміз да төмен тіреміз де қайттан лақтырамыз трактордың үстіне. Әрі киімді өзім киемін дедім, екіншіден трактор айдауға болады. Ана тракторшылар тракторын беріп қояды, даталар. Датының үстінде отырамыз балалар кезек-кезек. Сон анау шөпке дейін датын айдап барамыз, соған мәзбіз. Қызық, шаршағанымыз білмейміз ешқандай. Сол кезде мен бірінші айлығыма 60 сом алдым. Сол кезде шешем қуанып жылап қалды. Мен сол шешемді алғаш қуантқаным осы еді. Дұрыс, аға. Енді
балалық шақ жайында тоқтаусыз айта беруге болады. Айта беруге болады, еске түсе береді, бірінен кейін бірі қатпарланып жиналып қалған, миының ішінде жатқан небір-небір тарихтар ойына бастайды деген сияқты. Бірақ енді бізге берілген уақытымыз аяқталды. Жарылқасын аға, сізге үлкен рахмет. Уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге, құрметті көрермен қауым, бізде қонақта болған қоғам қайраткері, сазгер, ақын ағамыз Жарылқасын Дәулет. Жақсылықта кездесуге Алла тағала нәсіп етсін бәрімізге. Аман есен болыңыздар.